Қайырлы кеш, қадірлі ағайын, Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Студия қонағы Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының бөлім басшысы Бекзат Жорабекқызы. Бекзат ханым, қош келдіңіз. Сұхбатымызды бастамас бұрын бейне сюжетке назар аударайық. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі жариялаған мәліметке сүйенсек, елімізде коронавирус жұқтырғандар саны 2334-ке жетті. 585 адам жазылып, өкінішке қарай 24 науқас көз жұмды. Соңғы жағдай Нұрсұлтан және Алматы қаласында тіркеліп отыр. Алматыда 66, ал Елордада 75 жастағы азамат тәж-тажалдан бақилық болды. Айта кетейік, мамыр айында елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 4000-ға жетуі мүмкін. Еліміздің бас санитарлық дәрігері Айжан Есмағамбетова онлайн брифингте мамандар болжамын мәлімдеген еді. Республика бойынша 16000-нан астам дәрігер коронавирустық инфекциямен күресуге атсалысып жатыр. Алайда олардың 600-ден астамы дерт жұқтырып алған деген ақпарат та бар. Қуанышқа орай медициналық қызметкерлер арасында ауыр халдегілер жоқ. Бірақ жергілікті биліктегілер оларды жеке қорғаныс құралдарымен қамтамасыз етуге жауапкершілікпен қарауы тиіс, деді бас санитарлық дәрігер. Это өңірдегі медициналық қызметкерлері 100% үстем ақы алды. Наурыз қызметкерлер COVID-19 жұқтыру қаупіне қарай 3 топқа бөлінген. Бірінші топ 1366 адам, екінші топ 7186 адам, үшінші топ 7901 адам. Бөлініп, эпидемияға қарсы шаралға тікелей қатысқан 16453 маманға жұмыс істеген уақытта қарай үстем ақы төленді. Қадірлі ағайын, біз әдеттегі тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Сондай-ақ WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылды. Хат жолдауларыңызға болады, қоңырау күтеміз. Бекзат ханым, бүгінгі күні Алматы облысында 73 адамнан коронавирус анықталғаны белгілі болды. Қазір ол кісілердің қал жағдайы қалай? Сұхбатымызды осыдан бастайық. Иә, бүгінгі күні Алматы облысында 73 жағдай тіркеліп отыр. Оның 9-ы ауруханадан емделіп шықты. Толықтай емінен кейін 2 рет анализ тапсырып, теріс нәтиже бергеннен кейін үй жағдайына шығарылып, қазіргі жағдайда медицина мамандарының бақылауында тұр. Екі науқасымыз Алматы қаласында жатыр. Біздің облыстың тұрғыны болғандықтан Алматы қаласында. Бірақ бізді статистика бізге кіреді. Несі, сондай-ақ 62 науқас өзіміздің ауруханаларда жатыр. Қазіргі жағдайлары қанағаттанарлық, орташа деңгейде. Ауыр жағдайда бізде әлі науқастар тіркелген жоқ. Емдерін алып жатыр. Жаңаға жазылып шықты деген 9 науқас, ары қарайда дәрігерлік бақылауда бола ма? Олар үй карантиніне жатқызыла ма бұдан кейін? Иә, науқастар ауруханадан шыққаннан кейін 2 рет анализ тапсырады. Оның бәрі нәтижесі теріс болғаннан кейін үйге шығарамыз. Үйде үй жағдайында 14 күн бақылауда болады тағы да дәрігерлердің. 14 күннен кейін, если науқаста ешқандай өзгеріс болмай, өз жағдайын жақсы сезінетін болса, ол кісілерді ары қарай уже неге үй карантиннан босатамыз. Егер өзінде жағдай күнделікті дәрігерлер звандап, видео звонок арқылы біліп тұрады науқасын жағдайын, күнделікті температурасын, шағымдарын сұрайды. Егер денсаулығына шағымданатын жағдай болса, біз ол кісілерге қайтадан анализ алуға алу керекпіз. Бірақ бізде ондай жағдай әлі болған жоқ. Науқастарымыз 9 науқасымызда күнделікті бақылауда, оның біреуі уже 10 күн өтті. 14 күн өтті, толық медицина дәрігерлердің бақылауынан шықты, десек те болады. Қалған науқастарымызда барлығы жағдай жақсы. Құпия болмаса, қазір емханада ем алып жатқан сол індет жұқтырған азаматтарға ем-дом қалай жүргізіліп жатыр? Оның құпия еш нәрсесі жоқ. Ол ем-дом Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің бекіткен протокол болады, хаттамасы болады, клиникалық диагностика және клиникалық емдеу диагностикасы деген протоколға сәйкес, ол барлық жерде бірдей жүргізіліп жатыр. Яғни ол вирусқа қарсы дәрі-дәрмектер, керек жағдайда дезинтоксикациялық дәрі-дәрмектер беріледі.
науқастарымыздың енді симптоматикалық ауру деген болады. Науқастар барлығы қосымша аурулары бар, оған қосымша емдерін жүргізіп жатыр. В основном негізгі ем вирусқа қарсы дәрі-дәрмектер. Соңғы тіркелген 4 азамат жөнінде айта кетейікші, облысымызда қай өңірден қандай кісілер? Соңғы облысымызда тіркелген 4 жағдай, бүгінгі тіркелген 4 жағдай болып отыр. Ол науқастарымыз 3-ші Іле ауданының тұрғыны. Бұл кісілердің бәрі ауруханаға өздігінен қаралған. Дене қызуының температурасы бір науқасымыз жаңағы портал арқылы онкологиялық ауруларға қазір деген мысалы соңғы 33-ші несі қаулы бойынша бас санитариялық дәрігеріміздің 33-ші қаулысына байланысты ауруханаға жатқызатын созылмалы аурулары бар науқастарды, қант диабеті бар науқастарды, жүрек қан тамырлар жүйесі бар ауруларын науқастарымызды біз ауруханадағы инфекцияны алдын алу үшін осы коронавирус инфекциясына анализ аламыз. Ол кісіде клиника болса да, болмаса да біз анализ алып жатырмыз. Сондай бір науқасымыз Алматы қаласына емделуге, онкологиялық диспансерге баруға емделуге анализ өткізбеді. Сол кісіде анализ 10 нәтиже берді. Қалған екі науқас неден күнделікті өзінің клиникаға байланысты жөтел, дене қызуының көтерілуіне байланысты жергілікті ауруханаға қаралған. Сол жерде анализ алып, ол да дәлелденіп, бүгін үшеуі де Қарасай аудандық орталық ауруханасына жеткізіліп, инфекциялық бөлімде ем алып жатыр. Енді бір науқас ол кеше неден келген студент Россия арқылы келіп отыр. Ол науқас бірақ Жамбыл ауданының тұрғыны екен. Бұл Ресейден осы жақын маңда ұшақпен оралған азамат па? Өйткені Беларусь мемлекетінен, Ресей мемлекетінен ұшақтың келгенін білеміз. Ұшақ олар өздігінен немен келді? Через Ақтөбе қаласы, Ақтөбе облысы арқылы арнайы машинамен жабдықталып, солармен келген кісілер. Олар онымен берге 10 адам келген, бір автобуспен барлығы жаңа бір адамнан анықталды, ол кісі больницаға жатқызылды, қалғандары карантиндік бөлімге жатқызылып, бәрінен қайтадан анализ алынды. Кешегі күні бір азаматтың әскери госпиталға Алматыға жатқызылғанын да естіген едік. Бұл әскери қызметкер ме? Жоқ, әскери госпиталь болғанда Алматы қаласында әскери госпиталь, наверное, неге жаңағы. Қазір барлық ауруханаларымызды біз инфекциялық аурухана жұмылдырып жатырмыз ғой. Сондай Алматы қаласында да сондай жағдай бейімделген аурухана деп ойлаймыз. Ол кісі ешқандай военный емес, әскери қызметкер емес. Тұрғын, өзіміздің Алматы облысының тұрғыны. Қай ауданнан? Негізі тұрғылықты жері Талғар ауданының тұрғыны екен. Неде қазір Алматы қаласында ем алып жатыр. Енді мынау әлеуметтік желіде де, Бақтың бетінде де шу болған. Жаңағы батыс өңірдегі Теңізшевройл кәсіпорнында еңбек ететін азаматтардың сол жақтан коронавирус індеті шықты, жаңағы барлығы қамалып жатыр деген сынды үлкен дүрбелең туды. Ал бізге осы Алматы облысында 7-сулық 64 азаматтың арнайы рейспен келген және ол қапшағай маңындағы бір шипажайға жатқызылған жөнінде хабардар болдық. Ол азаматтардың қазіргі жағдайы қалай? Қазіргі жағдай бүгін ғана ол науқастар бүгін ғана келді. Арнайы автобуспен келген науқастар барлығын. Науқас емес қой, кісілер адам жолаушылар. Ешқайсында ондай белгі, ауру белгілері жоқ. Ауырып келген ешқайсы жоқ қой ішінде. Ауру белгісі жоқ. Дәл қазір барлығы жатқызылды шипажайға. Бүгін анализ алынады, ертен барлығы жақсы болатын болса, үй карантиніне жіберуіміз де мүмкін. 2 күн ауруханада ұстаймыз, ешқандай аурудың белгісі байқалмаса, анализі теріс нәтиже көрсетсе, үй жағдайына жібере аламыз біз ол кісілерді. Мүмкін енді оны көреміз, неге эпидемиологиялық мамандардың шешімімен, санитарлық эпидемиологиялық мамандардың шешімімен іске асады ол жұмыс. Бірақ енді толық көзіміз жетпегеннен кейін сол 64 азаматты орналастырғанда қалай орналастырдыңыздар? Олар жеке оқшауланып орналасты ма? Әрине, әрине. Барлығы жаңағы бір-бірімен қарым-қатынаста ма? Қалай? Жоқ, әрине, біз қазір больницаларда да, ауруханада да, неде гостиница болсын. Қазір барлық мына жергілікті әкімдіктер өте көп көмек жасап отыр ғой. Гостиницалар бөлінеді. Гостиницаларда бөлек-бөлек 2 адамнан санитарлық тарапқа байланысты 2 адам, 3 адамнан артық жатқыза алмаймыз біз. Бөлек-бөлек жатады. Әрқайсысы өзінің бөлек кабинетінен палатасынан шықпайды. Палатасы палатасынан, бөлмесі болса бөлмесінен шықпайды. Бөлек-бөлек әрқайсысы санитарлық талапқа сай орналасады. Өзінің әрқайсысының бөлмелерінде жаңағы бір реттік қолданатын керек жарақ заттары, антисептик, дезинфекциялық заттар барлығы қойылады арнайы. Ол жерде жұмыс істейтін біздің мамандарымыз арнайы костюммен барып, жаңағы қорғаныс костюмдерін киіп,
анализ алады, сол бірінші қараған кезде қорғаныс костюмімен жүреді. Қадырлы көрермен, біз тікелей эфирде екенімізді ескерте кетейік. Қандай да бір студия қонағына сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөмірі экранның төменгі жағында, WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылды, хат жолдаңыздар. Енді бүгінгі өткен брифинг отырысында, баспасөз мәслихатында облыстың бас дәрігері 73 науқастың ішінде медицина қызметкерлері де бар деген 2-3 мәлімет айтты. Дәл қазір біздің облысымызда қанша мед қызметкер бұл вирусты жұқтырды, айта аласыз ба? Бұл енді дәл қазір біз статистика ондай мамандарға бөліп жатқан жоқ, біз қазір дәл қазір мен енді оны толық айтамай, мүмкін оны санитарлық врачтар айтуы мүмкін. А бізде общий жалпы 73 науқас қай ауданның тұрғындары және қай ауруханаға жатқызылды, сол бойынша мәліметіміз бар. Енді ондай статистика әлі жасай қойған жоқпыз біз. Демек, бізде мед қызметкерлердің жұқтырғанын білеміз, бірақ санын айта алмайсыздар. Жоқ, мен енді мен мед қызметкерлерінің санында айта алмаймын, оны медицина маман екенінде мен айта алмаймын дәл қазір. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұхбатымызды жалғастырамыз. Қазір қайырлы кеш, қадірлі көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ме, қайырлы кеш. Мен студия қонағына сұрақ қойын деп едім. Бұл коронавирустың емі жоқ дейді да, вакцина табылмайды дейді, сонда адамдар қалай жазылып шығып жатыр, соны білгім келеді. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Жоқ, көптің көкейіндегі бір сауал. Вакцинасы, вакцина деген ол алдын алу емдеу ғой, алдын алу ауруға, ауырмай тұрып емдеу, ауруды болдырмау деген сөз. Яғни біз оның ішінімен вакцина әлі не қылған жоқ, анықталып шыққан жоқ. Бірақ мамандар қазір вакцина жасау жолында жұмыс істеп жатыр ғой, ғалымдар. Ал енді емделіп шыққан науқастарымыздың бәрі вирусқа қарсы дәрі-дәрмекпен. Бұл да бір коронавируста вирус қой, қоздырғышы вирус. Біз өзіміздің тұмауымыз сияқты вирусқа қарсы дәрі-дәрмектермен емдеп жатырық. Енді ол жай тұмауға қолданатын дәрілер емес, бұл дәрілер өзінің жаңағы несіне байланысты, белсенділігіне байланысты бөлінетін дәрілермен емделіп шығып жатыр. Дәл қазір бізге індеттің елімізге келгеніне 40 күннен астам уақыт болды. Осы уақыт аралығында Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінде 2000-нан аса жаңағы адам жұқтырды. Оның ішінде 585-і бұдан жазылып шықты. Жаңағы қайтыс болған адамдардың да санын көрсетіп жатыр. Дегенмен, бұған дейін науқаспен жазылып шыққандармен ашық сұхбат, я болмаса дәрігерлермен бір ашық сұхбат сондай бір болып жатқан жоқ. Сондықтан жұрт арасында осы вирустың бар екеніне күдік тудырып жатқандар да бар. Енді бұл медициналық құпия ма, қандай да бір? Жоқ, әрине медициналық құпия, дәрігерлік құпия дегеніміз бар. Ол енді мысалы құпия болғанда әр науқас, мысалы өзі жаңа конституцияға байланысты, адам құқығына байланысты. Әр науқас өзінің жаңағы паспорттық құжаттықтарын, данныйларын жариялауға ешкім келісе бермейді біріншіден. Иә. Ол ауру екенін ешкім көрсеткісі келмейді. Көрсеткісі келетін жас мама қыздар, мысалы мен өзім Фейсбуктан көрдім, мына Алматы қаласында емделіп жатқан жас қыздар өз-өздерін көрсетіп жазды ғой, мен мысалы қалай ауырдым, қалай жазылдым дегенде. Ал енді оны мысалы сіз дәрігер осынша біз осылай шығып маман айтыңыздар, ауырып жатырмыз деп ешкімге айта алмаймыз. Емделіп шыққан науқастарды айтамын. Бірақ Европа халқы оны осы індет басталғалы бері көрсетіп жатыр ғой. Испания, Италия мемлекеттері аурухананың ішіндегі аурулардың қандай жағдайда жатқандарын олар сұхбат беріп жатыр деген сынды. Біз неге осы ашықтыққа бара алмаймыз? Енді ашықтыққа барғанда ол сол өзіміздің адам, мен өзім ойлаймын, енді өзім ойым бойынша мысалы адами таза конституцияға байланысты, мысалы егер мен берем деп емделіп шыққан науқас болып өзімді көрсетем десе, оған ешкім қарсылық қойып атқан жоқ. Енді ол адамдар өзін өзі көрсеткісі келмейді, ешкіммен оны ауырғанын білдіргісі келмей тұрса, біз ол кісілерге шығыңыздар да өздеріңізді айтыңыздар деп толық айта алмаймыз. Ал енді дәрігерлеріміз неге оны интервью бермей жатыр деп айтасыздар, береді. Бірақ біз қазір закрыт учреждение оның бәрі. Оған кіре алмайсыздар. Ол жерге кіру үшін арнайы костюм киіп, арнайы немен кіру керек. Ол деген инфекция. Ал инфекция ауал тамшылы жолмен тарайтын болғандықтан қауіптілік жоғары. Қауіптілік өте жоғары. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Қазір мінекі Алматы облысында 70 адам деп жатыр, иә? Сіздер осы неге айтпайсыздар, қай аудан,
қай жерден екендерін. Жаңа Іле ауданы, Еңбекші Қазақ ауданы деп жататын нақты сұрақ Талдықорған қаласынан бар ма қазіргі бүгінгі күнге дейін? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Я статистикалық мәліметтердің барлығында қай ауданнан екені барлығы түгелі көрсетіліп жатқан жоқ. Неге айтпайсыңдар деп жатыр? Жоқ, мысалы біз әр ауданда тіркелген науқасымызды айтып жатыр. Мысалы күнде нені анау Алматы облысы баспасөз хатшысы күнде мен мысалы сол кісілердің әлеуметтік желісін хабарын қарап отырам, жазып отырады. Мысалы бүгін төрт адам науқас тіркелді Іле ауданының тұрғыны, кеше екі адам тіркелді Талғар ауданының тіркелді деп барлық ол ашықтық, ол жерде ешқандай жоқ мүмкін. Ал енді Талдықорған қаласында бүгінгі күні ондай ауру тіркелген де жоқ, болған жоқ, бізде тіркел болған жоқ. Талдықорған қаласы жөнінде сұрап қалды, осы жерде ресми мәлімдеңіз бар ма жоқ па деп? Талдықорған қаласында жоқ. Ауру тіркелген жоқ. Енді қазір енді бұл адамзат баласына төнген көзге көрінбейтін жаумен деп айтайықшы. Алдыңғы шепте жүрген өзіңіз сынды ақ халаттылар, әріптестеріңіз. Олар өздерін өздері қалай қорғай алып жатыр, қалай сақтанып жатыр? Мәселен, кешегі Астанада Нұрсұлтан қаласында ашылған жаңа емханамызда кездесуге барған президентіміз Тоқаевтың өзі біз дәрігерлерді сақтай алмай жатырмыз, сақтай алмай қалдық деген сыныпта пікір айтып қалды. Қалай сақтаймыз? Енді қалай сақтанып жатыр? Сақтанғанда барлық қазіргі де мына не бойынша біз барлық жұмысты мына санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес жүргіземіз. Бүгінгі күні барлық медицина мекемелері жаңағы кір аймақтарға, таза аймақтарды, грязный зона и чистый зона деген болады, сондай зоналарға бөлінді. Ол грязный зонада жаңағы кір аймақтарда жұмыс істейтін фильтр дегеніміз бірінші келген науқастарды қабылдайтын жер. Сонымен қатар провизорлық койкалар, мысалы жаңа температурасымен, қандай да бір белгілермен, күдікпенен, күмәнменен келетін болса ковид ауруына, мысалы КВИ-мен, сондай науқастарды қабылдайтын өзіміздің бөлек больница неміз бар, бөлімшелеріміз бар, провизорлық стационарлар дейміз. Сонымен қатар карантиндік стационар дейміз, жаңағындай ешқандай белгісі жоқ, бірақ сол адаммен контактте болғандар болады, мысалы қарым қатынаста болғандар. Олардың барлығы арнайы қорғаныс костюмдерін киет науқас дәрігерлеріміз. Кір аймақта жұмыс істейді, сосын кейін сол жерде кір аймақтан шығып таза аймаққа дейін келеді, таза аймақта киімдерін шешіп душ қабылдап, ары қарай таза аймаққа өтіп құжатнамаларды толтыруға көшеді. Яғни дәрігерлеріміздің барлығы бір күні біз қазір Алматы облысы 100% қорғаныс костюмдерімен, 100% біз бетперделермен, 100% қорғаныс көзілдіріктерімен қамтамасыз етілген дәрігерлеріміз. Бекзат ханым, ет сасса тұз себеміз, тұз сасса не себеміз дегендей, біз дәл қазіргі уақытта дәрігерлеріміз ең басты сенімді адамдарымыз болып отырғаннан кейін, солар бізді емдейді деп жатқан уақытта өздерінің жұқтырып алғаны халыққа алаңдаушылық тудырып қойды. Мынаны айтыңызшы, мәселен, сіз бен біздің киіп тұрған маскамыз 2 сағаттық қана. Ал дәрігерлеріміз сол қорғаныс құралымен, киімдерімен қанша уақыт жүреді? Олардікі көп реттік деген бар ма, әлде бір реттік болса қанша уақыт? Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын қабылдайық, содан кейін жауап берерсіз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Армысыздар, мына коронавирус симптомсыз өтіп жатыр деп жатыр. Мысалы мен өзім денсаулығымды өзім білу үшін анализ тапсырғым келеді, бірақ та ақпаратта мынау айтылып жатыр ғой, сөздің шыны керек, желіде болсын, анализ тапсыратын жердің өзі қауіпті деп, бұл қаншалықты рас? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға, өте орынды сауал деп ойлаймын. Мәселен, Нұрсұлтан қаласында, Алматы қаласында тегін тест тапсырып жатыр. Ал енді осы тестті тапсырғанның өзі қауіпті емес пе? Себебі бізге тест құралдарының бәрі шетелден келеді ғой. Жоқ, ол қауіпті емес. Егер мысалы қазір бүгінгі күні біз облыста бірақ жаппа тестілеу процесін жасап жатқан жоқ, біз нелерге өз еркімен кеп тапсырамыз дегендерге. Бірақ біз қазір бүгінгі күні біз барлық мына мамандарды, қауіпті аймақтарда жұмыс істеп жатқан жұмыскерлерді есептей келе этаптарға бөліп тастадық. Қазіргі таңда бүгінгі күні медицина мамандарын тексереміз, сосын кейін санитарлық поста жұмыс істеп жатқан полицейскілерді, полиция қызметкерлерін тексеріп олар атын. Күнделікті тексеруден өте ме? Ол күнделікті тексеруге жатпайды. Біріншіден 10 күнде бір тексеріс өткіземіз, тестілеу. Ол кісілерді даже ПЦР диагностика дейміз. ПЦР диагностика ол қазіргі вирусология. Ол кісілер егер
сол 10 күнде бір тексеріп, бір жетіде бір тексеріп отырамыз. Егер ол кісілерде ондай симптом жоқ болса, бір аптадан кейін қайталаймыз. Егер тапсырылған анализден кейін, 2-3 күннен кейін симптом пайда болатын болса, қайтадан анализді аламыз. Өйткені ауру симптомсыз түрі өтіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, инкубациялық период 14 күнге дейінгі. Тіпті 25 күнге дейін созылып кететін бар дейді, бұл рас па? Бар дейді енді, бірақ дәл қазір бізде мысалы дәлелденген жоқ әлі. Оны біз енді 14 күннің ішінде белгілі болып жатыр бізге. Сондықтан медицинаға мамандары қазір өтіп жатыр, сосын кейін полиция қызметкерлері, сосын кейін қылмыстық атқару ісінде жұмыс істеп жатқан ДУИС қызметкерлері, и сосын сол жерде отырған изоляторда отырған мамандар жаңағы адамдарды тексеріп жатыр, чтобы ауру ары қарай өтіп кетпесін деп. Сондай-ақ жаңағы күнделікті өзі мына аурулар симптоммен келіп жатқан, жаңа айтып кеттім ғой тағы да, созылмалы ауруларына күнделікті жоспарлы ауруға жатып жатқан науқастар дем деп жатырық. Бүгінгі күні бізде облыста 4 лаборатория жұмыс істеп тұр. Екеуі неде, передвижной, жылжымалы кешен, біреуі Еңбекші Қазақ ауданында тұр, біреуі Қарасай ауданында тұр. Біреуі өз бұрыннан ұлттық сараптама орталығы, сонымен қатар біз тағы ана обаға қарсы орталықта тағы бір лаборатория істеп. Бүгінгі күні үлкен нагрузкамен жұмыс істеп жатыр жүктемемен. Күніне 690-700 анализге дейін жасап отыр. Енді симптомсыз өтіп жатқан болса, алаңдаған халық өзінің денсаулығын білгісі келеді. Олар қалай тапсырмақ? Жоқ, алаңдаған халық болғанда ше, мына егер өзі ол қорқа беруде де болмайды. Каждыйымыз мысалы қорқып, мен анализ тапсырам деген ол тестілеу. В основном енді көп жағдайда 100% көрсетпейді ол. Сондықтан ол анализді өзі симптомы болса, мысалы температурам болса, не болса жаңағы көршілері мысалы естиді ғой, ауыл болғасын бір-бірімен ауырып қалды деген жағдай болса, и так оны эпидемиолог дәрігерлер эпидемиологиялық анализ жасап, барлығын біз контактілер деп соны аламыз мысалы. Бір ғана үйдің ошағын емес, ол кімменен контактта болды, соның бәрін біз итак төксеріп жатырмыз. Мысалы, күніне 690 ауру қаяқтан шығып жатыр, ауру емес, оның бәрі сау адамдар. Тек жаңағыдай контактте болған науқастар, ана ауырған адаммен контактте болғандар бәрін тексеріп жатырмыз. Желательно ол енді сондай белгісі болмаса, біз әр келіп мен тапсырам деген адамдарды шыны керек қазір алып жатқан жоқ біз. Бірақ алдағы уақытта оны да жасауымыз мүмкін. Қазір мынандай алдыңғы шепте жүрген адамдар тексеріп алсақ, содан кейін халыққа негізсіз үрейленуге қажеті жоқ дейсіз ғой. Алматы облысында осы соңғы тіркелгендерде симптомсыз болды ма? Біреуі болды, енді ол кісі бірақ енді өзі де созылмалы аурумен ауырады екен, мүмкін может быть созылмалы аурудың фонында білмей де қалған шығар деп ойлаймыз. Ал енді екеуі симптоммен, үшеуі симптоммен келді. Жақсы, рахмет. Алдыңғы сұрағымызға оралайық. Жаңағы дәрігерлеріміздің қолданыс құралын қаншалықты дұрыс пайдаланып жатқандығы және олардың киімдері, жаңа сұрадық қой, бір реттік пе, көп реттік пе, қалай киіп шешіп? Бір реттік киімдер, в основном көп реттігімізде бар, бірақ енді бір адам мысалы 4 сағат, 3 сағат, 6 сағаттық бар оны киіп жүретін, 6 сағаттығы бар, 3 сағаттығы бар. Одан артық оны киіп жүре алмайсыз, ол өте ауа өткізбейтін зат қой, сондықтан 3 сағатта бір біздің дәрігерлер ауыстырып отырады. Жаңа таза аймаққа шығады, киімдерін шешеді, науқасты қарайды, консультациясын бәрін береді. Ол кешке дейін ол кісінің қасында отырмайды, тем более бізде ондай немен жаңа ауыр жағдайда жатқан науқас жоқ, шығып құжатнамасын тексеретін кезде шешеді. Мынандай маска емес, мынандай инфекциялық аурулармен жұмыс істеп жатқан жерлерде респиратор деген болады, 95-тік, соны киіп жүреді, ол ауа мүлдем жібермейді. Мынандай бұрын туберкулез аурулармен ауырған науқастарда қолданатын, соны қолданады, оларды сағат 4 сағатта бір ауыстырып отырады. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Өкінішке қарай байланыс үзілген сынды. WhatsApp әлеуметтік желісіне де келіп түскен хат бар екен. Саламатсыздар ма? Келген қонаққа сұрағымыз бар еді. Алматы облысы, Іле ауданы, Қазсек және Боралдай ауылында науқастар тіркелген бе? Нақты жауап беріңізші дейді. Боралдай ауылында тіркелді. Қазсек ауылында тіркелмеді. Ол азаматтардың қазіргі қал жағдайы жөнінде айтасыз ба? Жағдайы жақсы. Ол кісілер жаңа кешегіде тіркелген науқастың біреуі сол Боралдай ауылының тұрғыны болған. Оның семьясы уже тексеруден өтті. Отбасында анализдің бәрі теріс.
өзі ғана, өзінде ғана оң нәтиже берді, ол кісі ауруханада ем алып жатыр. Жақсы, науқастарымыздың жағдайына қайта оралсақ, мәселен, біздің облысқа қатысты, мынау Еңбекші Қазақ, Іле, Талғар, Жамбыл, Кербұлақ аудандарында тіркелді ғой. Бұған дейін тіркелген жаңа Сарыөзектегі науқастар Еңбекші Қазақ ауданына жеткізілді дегенді естідік. Демек, бұл жерде дәрігердің или мамандардың болмаса мамандардың жоқтығы емес, ол больницаның жағдайы келмейді емес. Бұл жерде біз барлық науқастарды бір жерге шоғырландырып отырмыз. Шамамыз жеткенше бір больницада емделіп, бір больницада ем алып, жолға қойылған жерде ем алса деген сондай неменен жасадық, шоғырландырып қазір. Қазір басынан бізде облыс бойынша 4 медицина мекемесі жұмыс істейді. Осы именно COVID-на осы коронавирус жұқтырған науқастарды ол мынау неде Еңбекші Қазақ ауданы, Қарасай ауданы, Шелек ауданында кеше ашылды біреу. Сосын осы Талдықорған қаласында бір аурухана дайындалып отыр. Жалпы облысымыз бойынша мұндай емхананың саны қанша? Нені? Бұндай емханалардың саны қанша қазір облысымызда? Бізде 160 төсек орын бар. 160 төсек орын дайындалып тұр. 180 төсек орын дайындалып тұр инфекциялық ауруға. Сонымен қатар жаңағы провизорлық койка дегеніміз бар. Провизорлық койкамыз ол 1160. Сонымен қатар 1450 карантиндік койкамыз бар. Карантиндік төсек орындарымыз ол жаңағы егер контактный қарым-қатынаста болған адамдар саны көбейетін болса, біз оны 11 мыңға дейін көтере аламыз. 11 мыңға дейінгі төсек орын дайындалып, резервте тұр олар. Енді мынау соңғы күндері, бүгіндері Алматы облысына жаңағы шетелден келген гуманитарлық көмек. Алматы облысындағы жаңағы дәрігерлерге құрал жабдықтары барлығы келді деді. Біздің облыс дәрігерлері алды ма? Қолдары жетті ма? Алды, қолдары жетті. Қандай заттар берілген? Бізде жаңа костюмдар келді. Бірінші бір реттік қолданатын көп реттік костюмдар келді, маскалар келді, антисептиктер келді, костюмдар келді, қорғаныс нелері, көзілдіріктері келді. Барлығын медицина мамандарына бөліп беріп жатыр. Қазір барлық медицина мекемелері 100% жабдықталып отыр. Бауыржан Ербозымұлының бүгінгі жаңаға баспасөз мәслихатында айтқаны 1980 адам дәрігер бақылауында тұр деді. Келісетін шығарсыз. Оның 118-і стационарда, 868-і үй карантинінде жатыр деді. Осыған жеке-жеке тоқталайықшы, ол кісілерге қандай талап қойылған, қалай бақылап жатырсыздар? Мәселен, үй карантинінде жатқандарға дәрігерлер барып қарым-қатынаста бола ма жоқ, қандай да бір жаңағы хабарлама арқылы байланысу қалай болады? Үй карантинінде жатқан науқастарды, үй карантинінен бастайық. Үй карантинінде 862 науқас бар. Кешіріңіз, бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Менің қойындығым сұрағым мына жедел жәрдем бойынша. Мысалы жедел жәрдемге звондап шақыртқан кезде өз симптомдары болады ғой, мысалы коронавирус деп шақыртатын болса, соларға арнайы жаңағы дополнительный ақшалар төленеді. Ал егер де басқа симптоммен шақыртып, ол коронавирус болып ертең екі күннен кейін белгілі болып жатса, соларда зона рискіде болады ғой жаңағы жедел жәрдеммен барған адамдар. Оларға қалай төленеді деген ғой. Мысалы оларға қазір оны төлеп жатқан жоқ ол ақшаны, қосымша ақшаны. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Ал енді бұл бойынша енді айта кететін болсам, өзі үш категорияға бөлінген. Бірінші категория жоғары рискпен жұмыс істейтін, екінші категория орташа рискпен жұмыс істейтін, үшінші категория ол төменгі қауіп қатер. Бұл мамандар жаңағы жедел жәрдем дәрігерлері үшінші категорияға жатады. Үшінші категория жатады. Мамандар алып жатыр. Бүгінгі күні бізде мысалы неге март айына төленді ақша. Ол бойынша 1448 маманға үстемақы төледі. 1448 маманға 106 миллион теңге үстемақы төленді. Онымен қатар кешіріңіздер. 1023 адамға өзіміздің жергілікті әкімдіктен, жергілікті бюджеттен 137 миллион теңге қаржы бөлініп мамандар алды. Ол енді жаңағы егер қауіп қатер ол дәрігер барған дәрігерден ертеңіне табылатын болса, ол дәрігерге міндетті түрде төленеді. Ол дәрігер міндетті түрде карантинге алынады. Ол адам көзден айналамыздан кетіп қалмайды.
ол адамдарға барыне комиссия арқылы төленеді ол қаражат. Ол комиссияда тек қана медицина мамандары отырған жоқ, ол жерде Нұр Отан, ол жерде жаңағы неправительственная организация. Сіз мамандар да, сол жерде болады, бұл топтың ішінде. Облыс әкімдігінің мамандары, бірнеше адамдардан құралған комиссия отыр. Жақсы, жаңағы үй карантинінде, сосын дәрігерлік бақылауда, стационарда жатқандар туралы айта кетіңіз. Үй карантинінде жатқан науқас емес қой, кісілердің бәрі сау адамдар, просто контактте болған адамдар деп есептелінеді. Ол адамдарға дәрігерлер көбіне үйге бармайды. Өйткені қазір біз барлық жерде шектеу қойдық, карантин, дәрігерлер өздерін қорғау керек, оларға звонок арқылы звондайды. Кейбіреулеріне видео звонокпенен сөйлеседі. Егер науқаста жағдайы, белгілері пайда болып, ауру белгілері пайда болатын болса, онда дәрігерді шақырады. Ол кезде біздің мамандарымыз киініп, арнайы жаңа қорғаныс костюмдерімен барады. Енді карантиндік отделение дегендеріміз бар. Бұларда жаңа контактіде болған, тікелей контактіде болған адамдар, яғни бұлардың бәріне анализі теріс жағдайда, теріс нәтиже береді. Ол жерде мамандар жұмыс істейді. Олардың бәрі жаңағы қорғаныс костюммен жүреді. Ол жерде, в основном, енді дені сау адамдар тек күніне бір рет екі мезгіл температурасын өлшейді и жаңа қан қысымын өлшеп тұрады. Енді провизорное отделение деген бар. Провизорное отделениеде қазіргі таңда дене қызуы көтерілген, симптомдары бар, жаңа жөтел, тағы да басқа симптомдармен келген науқастарды қабылдайтын бөлімшелер, бұл бөлімшелердегі мамандарда немен қорғаныс костюмдерімен 100% сомен жұмыс істейтін адамдар. Жіті бақылауда. Жіті бақылауда. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа алсайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Мына Талдықорғанда мысалы карантинде жатқан кісілер бар деп жатырсыздар. Соның ішінде мысалы контактіде болған адамдар бар ма мысалы коронавируспенен? Жоқ, Талдықорған қаласында коронавирус ауруы тіркелген жоқ. Талдықорған қаласында бізде карантинный койкаларымыз бар, бірақ орда жатқан науқас жоқ. Қарым қатынаста болғандар бар ма дейді? Жоқ деймін. Жоқ. Жақсы, түсінікті. WhatsApp әлеуметтік желісіне де хат келіп түскен екен. Сәлеметсіздер ме? Қызылорда облысы Байқоңыр қаласында коронавирус ауруы тіркелді ме дейді? Қадірлі көрермен, өкінішке қарай біз Алматы облысы бойынша ғана мәліметтерді береміз. Ал өзіңіздің тұрғылықты облысыңыз бойынша интернетке жүгініңіз болмаса, коронавирус 2020 KZ сайтында барлығы белгіленген, министрліктің бекіткен сол бойынша мәлімет ала аласыз. Енді Бекзат ханым, дәл қазіргі уақытта президент тапсырмасына сай жетісулық дәрігерлердің үстемақы алғанын айттыңыз. Олардың толық жаңағы қорғаныс құралдарының бәрінің жеткілікті екенін айттыңыз. Бірақ соңғы уақытта талдықорғандық дәрігерлердің жаңағы қонақ үйлерге, шипажайларға орналасқаны жөнінде естіп жатырмыз. Қаншалықты рас, және бұл немен байланысты? Бұл енді жаңағы дәрігерлеріміз айтып отыр қой, қорғаныс костюммен жүреді, олар сменмен жұмыс істейді. Сондықтан науқастар ол ана жерден шыққаннан кейін демалып, өздеріне күш жинап, қайтадан жұмысқа келу үшін сондай әкімшіліктер дәрігерлерімізге орын жайлар берді. Қонақ үйлерден, кейбір жерлері басқа да мекемелерден орналастырып берді. Рахмет оған. Ол дегеніміз дәрігерлеріміз демалып, өздерін жақсы бір комфортно сезініп, ертесіне жұмысқа келу үшін сондай жағдайлар жасалынып жатыр. Ол енді науқас ана жерден шыққан дәрігерлер жаңағы неден больницадан шыққан науқастар ауруды дәрігерлеріміз инфекцияны таратпай ма деген сияқты ондай да сұрақтар болып жатыр ғой, бірақ ол енді жаңа айттым ғой, ол жерден шыққан кезде барлығы полностью шешіліп, шешілген киіміміздің бәрі утилизацияға кетеді. Содан кейін барып душ қабылдап, таза уже таза зонаға өтеді де, таза зонадан киініп жаңағы арнайы неменен автобуспенен, ол автобус күніне 2-3 рет дезинфекциядан өткен қонақ жайға барады. Қонақ жайда да барлық санитарлық талаптар сақталынған. Егер қонақ үйдегі дәрігерлер үйіме барам десе, қандай да бір тиім бар ма, жоқ емін еркін барып келе ала ма үйлеріне? Жоқ, олар ертесіне қайтадан жұмысқа түседі ғой. Бұлар сменмен жұмыс істейді. Демек үйіне жіберілмейді.
Он тут кенген анализын тапсырып, содан кейін қайтадан сменға түскен науқасты орын ауыстырылады. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Сіз байланыстасыз. Біздің санаулы ғана минутымыз қалған, ескерте кетейін, көрермен сауалыңызды қысқа нұсқа қойыңыз. Тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Біз осы Алматы қаласы, Алматы облысы бойынша Қарасай ауданында станция шемалғанда осы ауру індеті бар ма, жоқ па, соны білейін деп едім. Тіркелген ба, тіркелмеген бе? Енді именно станция шемалғанды білмеймін мен енді ше. Мен Қарасай ауданы, бізде статистика солай жүреді, мысалы, Іле ауданы, Қарасай ауданы, сосын кейін жаңағы Еңбекші Қазақ ауданы деп ше. Енді именно мен шемалғанда бар жоғын білмеймін. Бірақ жаңа Үшқоңырда біздің провизорный койкамыз бар. Сол жерде ем алып жатыр, бірақ ол жерде жаңағы түскен науқастарымыздың барлығы анализ тапсырады. Оның бәрі теріс нәтижемен, тек симптоматикалық емді алып шығады. WhatsApp әлеуметтік желісіне тағы да бір хат түскен екен. Сәлеметсіздер ме? Алакөл ауданы бойынша коронавирус індеті тіркелді ме дейді? Жоқ, Алакөл ауданында тіркелген жоқ. Рахмет. Сізбен бізді тамашалап отырған көрермендерімізге айтарыңыз болса, мархабат, қысқа нұсқа. Айтарымыз сол, карантиннің талаптарын сақтайық, бәріміз бірге болайық, біз біргеміз, осы індетті бірге жеңуге дәрігерлерімізді қолдап, осынша еңбегін қолдауларыңызды сұраймыз. Бекзат ханым, бүгін уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, көрермендеріміздің сауалына жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сауатты жауабыңыз үшін рахмет айтамыз. Дейік. Жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Қадірлі көрермен, мен сіздермен осы жерден қоштасамын. Дәл қазіргі уақытта бізге 100-ден астам WhatsApp желісіне хат келген екен, барлығы ескеріледі. Сіздерге міндетті түрде жауап беретін боламыз. Үйден шықпаңыздар, өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз, аман болыңыздар.